Түрлі оқиғаларға толы тағы бір апта аяқталды. Бүгінгі күн 3-ші наурыз осы аптадағы ең жылы күн болып есте қалмақ. Көктемнің жылы күндері әлі алда әрине, бірақ келер жеті бір қолымен бесікті, екінші қолымен әлемді тербеткен ардақты аналар мен арулар мейрамы 8-ші наурыз халықаралық әйелдер мерекесі күні де жайма шуақ күндер болады деп сенеміз. Өйткені көктем жердің бусап, тіршілік атаулының жаңаша кейіпке енетін шағы, даладағы көрініске де көз тоярлық. Күн жылынды, ауа райы өте тамаша, соған рахаттанып жүрміз. Ызғарлы суықтан кейін барлық адамдар осы күн шуағынан өзіне бір жылу тартқысы келеді. Қазақ елі наурыз дейді, оның үстіне мына 8 март әйелдер мейрамы, жалпы әйелдерге, қыз балаларға мейрамдарыңыз құтты болсын деймін. Көп жылу күтеміз. Махаббат пен бақыт күтеміз.